Қызылордалық марафоншы 1000 шақырымды бағындырды. 1 тамыз күні Алматыға велосипедпен сапарлап шыққан Расул Төребек енді 2 күнде діттеген жеріне жетемін деп жоспарлап отыр. Бұл сапар 8 жылдан бері жеңіл атлетикамен айналысатын Расулдың бала күнгі арманы. 10 күнде 1000 шақырым қашықтықты жүріп өткен марафоншы күре жолдың бойындағы туристік нысандарды айналып өтпеді. Әлеуметтік желедегі парақшасында оқырмандарымен пайдалы ақпаратпен бөліскен жолаушы қолданушыларына алғыс айтып, телеарнамызға арнайы бейне жазбасын жолдады. Барлықтарыңызды ассаламу алейкум. Міне, бүгін менің жолға шыққан 11-ші күнім. Мен қазір 1000 шақырымды артта қалдырып, Қордай ауданындамын. Енді Алматыға дейін, мақсатыма жетуге дейін 200 километрдей қалды. Армандар орындалады. Арнайы Қазақстан қызылорда телеарнасы үшін.